Биыл Байқоңыр қаласындағы қазақ мектептері еліміздің білім беру стандартына көшеді. Яғни осыған дейін ресейлік бағдарламамен тәлім алған оқушылар енді өз мемлекетіміздің төл тарихын, халқымыздың салт-дәстүрі мен әдебиетін, мәдениетін терең меңгеретін болады. Байқоңыр қаласында 6 қазақ мектебі бар. Соның ішінде ең іргелісі 1200 балаға лайықталған нөмір 277-ші білім ошағы. Ғимарат 2013 жылы пайдалануға берілді. Мұнда қазір 800-ден астам бала білім алып жатыр. 100 мектеп, 100 аурухана мемлекеттік бағдарламасы негізінде бой көтерген мектеп жаңа оқу жылына дайын. Бұған дейін 38 кабинет болса, биыл тағы 3 сынып бөлмесі қосылды. Себебі қазақстандық білім беру жүйесіне орай бірнеше пән оқыту үдерісіне енгізілмек. Қазақстан стандартына көшкендегі біздің жақсы бір жетістігіміз ағылшын тілінің бірінші сыныптан бастап оқытылуы, өзін өзі тану пәнінің қосылуы бірінші сыныптан бастап, информатика пәнінің қосылуы бесінші сыныптан бастап, бұлардың бәрі бізге қосымша плюс. Осыған орай оқулықтарды толықтай жаңартылды. Бұған дейін оқу процесі Ресейдің просвещение баспасының кітаптарымен жүргізілсе, енді отандық оқулықтар пайдаланылады. Бұл орайда Ыбырай Алтынсарин атындағы Ұлттық білім академиясының мамандары жергілікті әдіскерлермен бірлесіп 2 ай жұмыс істеді. Айырмашылықтарды анықтады. Соның негізінде жаңа әдістемелік құралдар жазылды. Яғни байқоңырлық қазақ балалар үшін барлығы жаңа бағдарлама, жаңа кітап, жаңаша сипаттағы мектеп. Қазір сол мектептер Қазақстанға тіркелінді, жаңа номері берілді, мектептердің басшылықтары тағайындалды, мектептің мұғалімдері толық қабылданып жатыр. Енді 1 сентябрь күні сол мектептердің ашылуы болады. Тек бұл 6 мектеп қана емес, 1 қыркүйектен бастап бір балабақша жаңаша бағытта жұмыс істейді. Яғни ұзақ жылдар бойы шешілмеген проблеманың түйіні осылайша бірте-бірте тарқатылып келеді. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.